Ассалаумағалейкум. Ассалаумағалейкум. Қалдарыңыз қалай? Қайдадан ардақпын. Қалыңыз қалай? Айдын, қай жерде тұрасыз? Мына мына екінші есікте. Жүріңіз, кірейік. Тоңып қаласыз, кіріңіз. Қанша бала бар сізде? Менде 4 бала ғой негізі. 4 бала, бір бала инвалид па? Бір бала инвалид, ана 3. Екеуі отдельно кетті. Кіріңіз, кіріңіз. Кеткен. Бісміллә. Кіре беріңіздер. Аяқ киім іште шешейін бе? Аяқтарыңызбен кіре беріңіздер. Бісміллә. Свет бар ма мына жерде? Бар, бар. Ассалаумағалейкум. Ана қызым да Қалайсыздар? келіп отыр, түсірмейсіңіз. Қалайсыздар? Шүкір Алла деп. Қанша балалар бар? Төртеуі үйде или қалай? Жоқ, төртеуі үйде емес. Біреумен ғана тұрамын ғой. Сол, инвалид деген. Қайсысы? Кішкентай, қазір больницаға жатқызып келгем. Не болды оған? Нефротический синдром ғой. Ол не ол сонда? Бүйрек. Бүйрек? Бүйрек ісіп кетеді бала. Екеуі де ма? Біреу ғой. Нешеде ол? 7 жас. 7 жаста ма? 7 жаста. Кішкентайыңыз ба? Қыз, ең кішкентай. Күйеуіңіз қайда? Күйеуім жоқ. Қанша болды күйеуіңізге жоқ болғанда? Уже осы жерде 4 жылдай ма болды тұрғаныма сол қыз. Иә, кейін басталды ауру. Күйеуіңіз сол кезден жоқ па? Бір жарым жыл ма тұрдық па бірге, бір жыл ма? Ажырасып кеттіңіз бе? Кеттік. Қай жақтансыз өзіңіз? Шымкенттен. Шымкенттен. Көп болды ма Алматыда? Туып өскен жерім Шымкент қой мынау. Бірақ осы күйеуіммен бір 10 жылдай сол ұрысып, төбелесіп жүріп. Пособие бірдеңе аласыз ба? Пособие болғанда енді инвалидностьне толағам былтырдан бері. Өзіңізге ма? Жоқ, мына балаға. Балаға. Өзіңіз? Өзімде денсаулығым кетіп тұр ғой. Иә, бүткіл жерім, жүрек те ауырады, бас та ауырады, нем. Жұмыс істемейсіз ба? Істеймін, бір жерде офисте жуып қайтам. Айлығым 60 Еден мың. жуасыз ғой? Ау, еден жуып қайтам. Соның квартирамыз 40 мың. Мынандай кішкентай жерге 40 мың төлейсіз ба? 40 мың төлеймін, еще неміз жоқ, слифіміз жоқ. Газ өзіміз аламыз. Жақсы, Алла жеңілдетсін. Мына жігіттер, мына берген продуктыларыңызға рахмет, Алла разы болсын, Алладан қайтсын. Бала шағаларыңыздың қызығын көріңіздер, рахмет сіздерге.